Қарағанды облысы Бұқар Жырау ауданы бойынша мүгедектерді жұмыспен қамту мәселесі табысты жүзеге асып келеді. Бүгінде ауданда 2000-нан астам мүмкіндігі шектеулі жан бар. Осылардың 357-сі жұмыс істеуге жарамды деп танылып, біртіндеп еңбекке тартылуда. Қоғамда тасада қалып келген осы топтың өкілдеріне барлық сала бойынша қолжетімді жағдай жасалуда. Бұқар Жырау ауданында тұратын мүмкіндігі шектеулі азаматтар қазір әлеуметтік мекемеге, кәсіпорындар мен құрылыс фирмаларына ауыл шаруашылығы бағытында жұмыс істеп табысын тауып жүр. Жәрмеңке болды ғой енді бізде район бойынша. Сол кезде сонда мен өзім келдім, резюмемді бердім, звондап жұмысқа шақырды. Осындай неге уже екінші ай бойы мен осында жұмыс істеп келе жатырмын. Биылғы жылда қазіргі таңда бізге 16 мүгедектен өтініш түсіп отыр. Ол жұмыс істей алатын мүгедектер. Алтауын біз уже қазіргі осы биылғы жылдың жарты жылдығында жұмысқа орналастырдық. Жылдың аяғына дейін 16 мүгедекті жұмысқа орналастырамыз деп жоспарлап отырмыз.